Сәлем баршаңызға! Біздің видео күнделігімізге қош келдіңіздер. Тіркелуді ұмытпаңыздар. Бізге 8 ай толды, және осы видеода 8 айда баланың қандай әрекеттер жасау біледі екеніне тоқталып өтеміз. Бала кез келген тіреушіге еңбектеп барып, орнына тұруға тырысады. Әзірге бұны барлық балалар істей алмайды. Ал егер баланы тіреуіштің жанына тұрғызып қоятын болсаңыз, онда ол тік тұратын болады. Ең белсенді балалар тіреуішті жағалап жүре алады. Сондай-ақ ересектер оны екі қолында немесе қолтығынан ұстаған кезде аяқтарын тыпырлата бастайды. Қыз бала осында ерекше болады екен, өлең ойнаған жағдайда ол кішігірім билеген сияқты келтіреді. Баланың ойындары мағыналы бола бастайды. Сәби ойыншықтарды қорапқа немесе кез келген нәрсеге салуды біледі. Кейбір балалар пирамида құрастырып, сақиналарын кигізіп қайта бұзады. Ал біздің бала ойнайтыны бұл бутылка, қасық, ыдыс аяқ. Сіздер де комментарияға бөлісіңіздер, сіздердің балалар қалай ойнайды екен. Бала ойыншықтарды алып келіп, көрсет деген нәрселерді, қарапайым сұрақтарды көрсетіп түсінетін болады. Көптеген балалар денесінің қандай да бір бөлігін көрсете алады. Бұл кезде бала қасықты өзі ұстап, тамақтан қысы келеді, сондықтан баланың бұл қалауын жігерлендіру қажет. Сөйлеуі әр дайым жақсарады. Сәби ересектердің сөздерін қайталауға тырысады, жаңа буындар құрайды. Дәл осы уақытта баланың өзінің алғашқы саналы сөзін айтуы мүмкін. Айсали! 8 айдағы біздің жетістігіміз міне осы. Осы видео барысында сіздер де куәгер болдыңыздар. Айсәуле 8 айда ең алғашқы қадамдарын жасап жатыр. Міндетті түрде келесі видеоны қалдырмай көріңіздер. 9 айда кездескенше сау болыңыздар.